20 сағат 30 минут эфирда Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеше бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Шаңғы базасында 28 яшлы қатын-қызны вәхшилер шәутіруші өз ғайыбын таныды. Құтышқыш адымға жинайтшыны нәрсетәрі Айгүл Бәдірдинова репортажында. Минималь хизмет хока яшау минимумына да житми. Меры по повышению заработных плат бюджетников будут приняты. Хойшан хизмет хока артыр, хам хизмет министрлығынан нәрсе көтерге. Фәрзина Житова репортажында. Чит ғойлеге йорақлашып булама. Нина ветерна, как солнышко, ная бағре. Үлкен кішіні тәрбиеге алған ғайләнің нешік яшау өңгіліна Сайфыддинова көріп қайтты. Қазанда, қойбір ертларда жылылық үшін 2 тапқырға көбірек төлей башлағаннар. За отопление пришло 4500. Исәп-кесәп фактураларын Язрахман барлады. Алмаш шаңғы базасында 28 яшы Гүлшат Катинкованы вәхшилер шәутірген жинайтшы өз ғайыбын таныды. Аны кеше тұтқарладылары. Бүгін ол тикшерушілерге қанлы оқиғаның нішкәліклерін дә сөйледі. 37 яшлы Түбән Камала Даниила Катинев қатын-қызларға қарата күш қолдану үшін 13 жыл түрмеде отырған болған. Енді аны 2017 жылының 31 июлінде ерікке шығаралар. Ватық шыша білән бір ғайыпсіз кішіні жазалап өтірген вәхши ізіне нешік түшкендер соң толығырақ алдағы материалда. Міне шундай тыныш қияфет білен Даниил Катинев бір ғайыпсіз 28 яшлық қызны нешек өтіруін көрсәті. Өзі сейләуіне қарағанда ол күнні іште спиртлы ішімліклер ішкен, анары үйіне урман аша қайтырға ойлай. Адашып шаңғы юлына шыға, өз құрбанын шунда шыратады. Шаңғышы қызны ирақ түгіл орнашқан таш будкыға алып кірә. Гүлшатаның білән күрәші жинайтшы ватық шеше білән 11 тән жарақаты ясай. Суламай башлағаш урамға алып шығып, қарға көміп қалдыра һәм үйіне қайтып кете. Аяғы жарақатланған болуын көргеш Катинев ашығыш ерде машинасын шақырта һәм бірнеше сағат хастаханада була. Соңынан қанлы ізләрін бітіру ойы білән яңадан жинайт қылу орнына бензин тұтып бара. Будканы яндырмақшы, ә құрбанының тәнində киімлерінде қалдырған қан ізләрін юққа шығармақшы була. Полиция қызметкерлері һәм 200 волонтер Гүлшат Катинкованы соңғы минутларға қадар исән-сау келеш табуына ашана, әмә үмітләре оқланмай. 28 яшлык мәрхүмәнең ире һәм 6 айлык баласы қалды. Даниил Катиневның бу беренче җинаяты түгел. Ранее Катинев дважды привлекался к уголовной ответственности. Ике тапкыр җинаять җаваплылыгына тартылган инде җинси якынлыкка мәҗбүр итү һәм көчләү өчен соңгы тапкыр төрмәдән 2017 елның 31 июлендә чыкты. Ирекке шыққаш та жинайтшыл ғамәлләр қылуын дәвам итә. 2017 елда ол кейм дигәндә 2 мәртәбә хатын-кызларга карата көч куллана. Шундый очракларның берсе октябрь айында гына үзе яшәгән йорт ишек алдында килеп чыга. 20 яшлык күршесен башы белән баскыч култыксасына бәрә һәм фатирына өстерәп керә. Кыз кашып чыгарга көч таба. Ул вакытта җирле телевидениедә сюжет чыкканнан соң бу ғамәлен жинайтчы журналистларга бөтенләй башкача аңлата. Предложил ей свою помощь подняться. Она как бы отказалась и начала падать. Ул исерек иде үзе йығылы бәрілді, мен аны тынышландырға ғына тіләдім дей. Сонырақ жинайтшының шулық йыртта башқа хатын қызны кішіләген болуы да белгілі бұла. Гүлшат Катинкованы жазалап өтіргеннен соң, икінші күнді Катинев үшке келгеш ондағы қызметкерлерді шик уята. Полицияға олар шалтыратады. Пластик тәрәзелер урнаштыру ұйышмасына аны сынау срогы білен олған болғандар. Қызметкерлері комментарий беруден баш тартты. Поэтому я его и не помню, то, что неприметный. Катиневның интернеттағы шәхси битінде де сәйір фотолар сыңғы тапқыруланда бірінші ғинбарда болған. Еш ананы вәхшилер шәутіру бүтін Татарстанны тетірендірді. Гүлшат Катинкованың ирі қойғысын ортақлашқан хәркімгі рәхметін білдірді. Я очень всем благодарен за поддержку ребятам из мечети, которые собрались отпевать ее, то есть молитву читали. Шул сөзләре белән ул бүген алга таба һәр төрле ярдәмнән баш тартуында жеткерде. Авыр югалтуын үзе кишергә өйрәнер өчен. Айгүл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Башка темалар хақында Татарстанға зәмхәрир салқыннар келе, ертеге қайбір районнарда тірі күмі үші бағаналарының 31 градусқа қадар түшуі ихтимал. Синоптиклар республикада 21-26 градус салқын болашақ деп фаразлай. Яуым түшімсіз, юлларда бик күшлі бұзлауық ихтибарлы болығыз. Қышқы салқын күннер бармақ білен ғана сонарлық, әмін әшет фактурда жылылық үшін келген сумнар көлемінден шешілер өре тұрырлық. Декабр айы үшін квитанция алған қозанлар оптырашта, түләулер артқан қозанның Вастани урамындағы 58-ші үрті әйшевшілер біздің редакцияға ғана шундай зор білен шалтыратты. Декабр айында урамда жылы болды бет, не үшін түләулер мінер сумнар білен орта соңы бұл сонлар қоян келген коммуналь тормақ математикасы сірлеріне әйсен Язрахманда түшінірге тұрышты. Батарея у нас.
закрыты. Вот невозможно спать. Үйде істілік кәшедарлық түгілді бұйырты әшәушілер қатты батарейларына әдеялар білен қапылап қойалар. Температура 26 градус, мұның қадар неге жылытырға дей пенсионерлар. Ай выгодно? Олар үшін бұл бігіт ұшты бет, көбірек гек калорий берген сайын, ақша көбірек кірі деген сөз. 4508 рублей. 33 копейки. Сонарин ноябрьден уйса башлый. Небары урташа 4 градус салкын болган декабрь үшін исеп кисе фактурасына тоғын 1000 сум истелген. Бу иде 8-ші юртқағына қоғылмай, Қазан бойынша да шулай. Месел үшін Еділ бойы районда шевчелерден кем дегенде 600 сум, Совет районында урташа 1000 сум. Тепло мы с 2015 года платим по факту. И кем мы на умешенчий лам берли, без жилолога, чен факт буинча тулибез. Ягна юрт куп мэсоров иткен, шо суммана идаге исеп хисап жайлан малара буинча. Хойда норматив исе, анда норматив буинча. В квартире дышать нечем, как Сахара. Тек урамда жылы болғанда не үшін шул қадар яғарға сан бірінші қатты жөші Елена Зинина бұл сұраға жауап таба алмай. Оның иденінден жылылық бір күлі батарейларыны ол да қопларға мәжбур. Менің пенсиядан не бара 4000 сум ақша қала. Меңа бұл суммаға нешік ешерге сан? Абастане урамы 58-ші юрта бүгін халлер шақты шақ қатмалы. Екінші подъезда тұрушылар есе бүгін істіліктен интекса юртың екінші башында. Яғни 10-ші подъезда тұрушылар бүгін солқыннан интегалер. Әкварплата бейләрі икісінде де бұрук түрлі. София Такар есе фатырында кейіні пере солқын деп зарлана қоным. Әміне түлевлері оңа қорап ас түгіл. Добавили, да, 4600 я должна только за тепло отдать. Жылдық үшін мен 4600 сум төлерге тиеш. Әбет фатырда солқын киініп үйірге мәжбүрбіз. Әлгі юртта шәушілер октябр ойына қадар норматив бойынша төлеген. Онлары юртта ғымым есепле жойланмасы қоялар. Әміне қауатыр үшіна қорап күйлей тұрғаны йоқ. Ни үшін бүрік юртта фатырларда жылдық түрлі әтөлевлер тішлей тұрған. Бастани ұрамындағы 58-ші юрт Мәскәу районына қары идәрі ету компаниясы жауапны соңырақ берілге уағда еті. Қотталы математиканы башқа компания білгіштері оңатырға тырышты. Относительно сказать нельзя. Түләулердің түрлі болуы көп нәрселерге бәйлі. Исәп-хисап жайланмаларынан, яғулық беру температурасынан, хатта үйінің линияға нешік орнашуына қарап. Юг исә Владимир Путин ақшылар белән ойнаушы идарә итү компанияларын нықлап кисәткән иде инде. Управляющая компания в связи с готовящимися решениями должны будут не просто сделать перерасчет, а заплатить еще плюс 50% за неправильно выставленный счет в качестве штрафа, можно сказать. И вот эти решения должны быть обязательно доведены до конца. Востане урамындағы бұйырты әшәушілер Татарстан прокуратурасына қуат юллаған инде. Нияз Рахман, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Республикада һәр өшінші тотарыстанлы социаль ярдәм ала эшсезлік дәрәжәсе кеми. Бүгін социаль яклау хезмәт һәм мәшғүллек министрлығының 2017 йыл йомғақларына бағышланған ултырышы да өтті. Мұнда оқ яңа йылда торғана бурычларына да билгеләделәр. Шулай да иң мөһиме ул күптән көтелгән яңалық әлбәттә Рөстәм Миннеханов тәқдиме буенча Татарстанда яңа төр социаль яклау чарасы кертелә. Бу һәм башка яңалыклар хақында тулырақ Фәйрүзә Мәҗитова. Күлмәкне дә шалбарны да хәзер үзләре тегә. Моңа инвалид бала әнисе Лилия Шахабиева бушлай өйрәнә. Балаларга ярдәм фонды андыйларга өстәмә кәсеп алырга булыша. Постельный белье тегәбез. Шул вакытта бала безнең заниматься итәләр, другие педагоглар. Мондай социаль проектлар 80-гә җитә. Социаль яклау өлкәсендә төп яңалык. Быелдан беренче баласы туган гаиләләргә ай саен пособие түләнә башлый. Аны айлык керем кеше башына 13 меңнән артмаган гаиләләр алачак. Андыйлар Татарстанда 4600. Беренче кандидат бар инде. Бу Балтачтан Тарасов. Очень большая поддержка. Быйылдан президент Рөстәм Миннеханов карары буенча ауыл әниләренә дә өстәп түләячәкләр. Аның шартларын бүген министрлык утырышында премьер Алексей Писошин хәбәр итте. В соответствии с поручением президента Республики Татарстан Рөстәм Мөгәрәевича Миниханова. Президент Рөстәм Миннеханов кушуы буенча бер ай эчендә документлар пакетын туплап, республикада гаиләләргә ярдәм йөзеннән яңа төр компенсация кертеләчәк. Аны беренче һәм өченче бала өчен авыл җирендә 3 елдан ким яшәмәгән әниләр алырга мөмкин. Министрлык алдында торган тагын бер мөһим мәсьәлә инвалидларны эшле итү. 2020 елга ул процент 50% кай җитергә тиеш һәм инде менә без бу максат буенча нык элемтәдә бөтен предприятиелар белән, бөтен инвалидлар белән индивидуаль хәрәкәттә эшлибез. Бүгенге көндә минималь хезмәт хакы күләме 9000 сум ярымга җитә. Ләкин бу сан яшәү минимумыннан да кимрәк. Ә бу елның 1 маена әлеге ике күрсәткечтән гәләшергә һәм 11000 сум булырга тиеш дип вәгъдә итәләр. Бу Владимир Путин тәкъдиме. Ул аны бу атнада Тверь вагон заводы эшчеләре белән очрашуда җиткерде. У нас есть возможность с 1 мая текущего года уравнять МРОТ и прожиточный минимум. Мы это сделаем.
Хизмет хақы рейтингіна Татарстан 2-ші орында. Орташа хизмет хақы көлемі 31500 сум. Тек оқшаны вақытында алмаушыларда көп. Как показывают проверки, объем. Текшер курсатканча, шындықта хизмет хақы бойынша ешмаларының бұрышы 5 тапқыр көбірек. 24 ешмаға ол 62 миллион тәшкел еті. Анды жетекшілеріні жауапқа тартырға керек. Алексей Песошин бұйылға ең түп бұрыш етіп, соры іш базары білен күрешіні белгіледі. Холық оқшаны конвертта түгіл, закон негізінде оларға тиеш. Владимир Путиннің май указлары да тұрмышқа ашырыла һәм ашырыла шақ деп білдірді. Бұл табиплар, фән іштіктілері кебік ойрым категория қызметкерлерге қызмет хақы орта шақ деген сөз. Феруза Мәжитова, Марат Сәйдгәрәев, Яңағыстар каналы. Социал яқлау министрлығының ұзған ел ғамелге қойған зу проекті ұлы ештегі кішілеріне ғойлелерге ұрнаштыру. Республикада енді 37 үлкен кіші тәрбиеге олынған, қараушысыз қолған бұ әби бабайлар қортлар үртінді түгілі ғойлелерді күн көре. Бұл Ташырайнының Зұрлы Зия ауылындағы Григорьевларға да шит әби көшіп қойта, анан неші кетіп өз әбилеріне әйләну тарихын есе Гүлна Сайфетдинова білді. Шәхси табибы да, дусты да. 80 яшлык идея ханым үшін хәзер Нина қызы кебек якын. Шаллыдан Балташқа көшіп қайтуына бір ел. Идея ханым біз келуге әзірленген, матур киімлерін киген, берет кісі да өзіне келішіп тұра, мен ялғызлықтан ғазапландым дей. Хәм жидди адым ясый. Шик шыпхалар таралған енді. Поначалу я сомневалась. Башта икеләндем, курыктым, студент хәм үсмер малайы, паралич суққан ире бар, неше қабыл итерләр дейдім. Кішкенәсе генә бераз әнисеннән көнләшті, елапты алды бірінші көннәрді, әкірінне бір-біребезгә иәләндік. Малочка любит она. Олар таныш болған, әмма сирек кенә күрешу, телефоннан аралашу бір нәрсә, ә һәр көнне бергә уздыру бөтенләй башка. У меня, конечно, тоже волнение было, как и у нее. Мен дә бір шылдым, оның кебі көк, бір өзіне қиын екенін дә білдім. Уйла дейді, уйладым, артқа шегінмем дейдім, қазір біз бір ғайлы. Ярты ел әлік Нина апаның ире өлген ұлы 8-ші сыныфта ұлысы қозанда шли, бірсі юғалту ашысын татыған, екіншісі юалғызлық қозабыннан ентіккен екі гүзел зат, еш айырмалары зұр болса да бір-бірсіне тірек. Сүйләшір кішім бар, қойғырта. Нина бит ол қияш кебек, жылыта да, болыша да, юындыра, даруын бере, ошата жылы сөзін қызғанмай. Ялғыз шақта нешек ауыр болған екен. Біздің ол әбі шит районнан, өзі біздің күтугіл, Шолыдан келді ол бізге. Шынки біздің өзі бізді қортлар жұртына кете тұрған кішілер пака юғалі. Тумышы білен Мәскеу үлкесінден Шолыға көшкез завудта шли, енді ғымыр күзінде ауыл мұхиттін өзете. Дусларым көп де, Нина ханымның өзенесі де келіп ері. Бәйрәмлерде гармон тартып, бірге қушылып жырларға яраталар. Шунды ғойлелер республикада 37, үлкен кішінің сәлеметлігіне қорап, тәрбиеге алған ғойлеге 3000 ярымнан 8000 сумға қадар ойлық па собейді түләне. Әби бабайлар арасында кері интернатқа қойтырға тілеушілер йоқ. Балташ районынан Гүлна Сайфетдинова, Ринат Сафин, Яңағасыр каналы. Еш егітке ғымырын соқлап қалу үшін 1 миллион сум ақша керек. 19 ешік Радмирда саркома ауруы. Әліге қорқынышы диагнозына оңа 2 ел әлі қуялар. Шыл уақыттан берлі егіт ғымыры үшін күреші. Түркеде қатлалы операция ясап, шешіне оларға уағда еткенлер, онда барыр үшін Радмир резгі көңілі кішілерден ердем сұрай. Оның ең зұр қиялы қазір өз аяқларына басып бірнеше адым ясау, әмі 19 яшлық егітінің ғымыры шушы бөлме білән шекленген. Телевизор біраз ұнытылырға ярдәм етті, әмі ауруға қаршы тұру күннен күн ауырая. Шыш өсе бара арқа мейін қысырқылай, аяқларына түгіл күн сайын яңа орган тұймай башлай. Екі атна ішінде ауру көкірек шетлігіне қадар мінген. Каждый день боли. Они не прекращаются. Дәннің сызлауына шыдарлық түгел, дарулар ішем ұқылар қадибыз. Ең кішілер де ауырыны жиңе алмай, ұшқырарға, ұңғырашырға тұры келе. Екі ел әлік яңғыраған яман шеш диагнозы ғайлы тұрмышын секунд ішінде өзгәрті. Мы были все поражены. Біз шақ қаттық, мұндай ауруны бір кімге де тілемес едік. Әмі біз берішмейбіз, оның үшін күрешебіз. Операция химия нұрланыш терапиясынан соң үміт шатқысы ұяны, әмі шыш яңадан қойта. Екінші операцияны Россияда ясамайлар, Түркия клиникасына алынырға уәғде берген. Онда бару үшін қазір 1 миллион сум ақша жиярға керек. Ізгі көңілді кісілер бик көп ярдәм етті енді дей Радмирдің апасы. Огромное спасибо жителям. Бик зур рахмет, гел болушалар, хәлін біліп тұралар. Социал шелтерлерде Радмирға ярдәм етуші мақсус түркім де бар. Анда ауруын ізбатлаған барлық документлар. Хәр бір тиіннің де қойда кетуін язып баралар. Еш егітнің язмышына битараф болмаған хәр кім ярдәм ете ала. Карта номері экранларда. Бәхітсізлік өзігіне келмеділер. Ярты елілік Радмирдың әнесі де ұлы үшін біршылып ұрын үстіне ята. Оңарда ерек ауруы табалар. Түбән Кама телевидениесі ярдәмі білен Айгүл Бәдірдинова, Яңағасыр каналы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қарайсыз алдағы минуттарда. Район прокуроры Инстаграм хам эстрада йолдызларын нәрсә берләштерә? Сез ничек уйлыйсыз?
әнеше кішілерге бізге керек. Әк, сізнің немде проблемаларыз бар? Заманша прокурор білен Лексан Сабирова танышты. Айда! Игры бойынша 12 тапқыр дүния чемпионы Ахмет Сиражиевқа 90 еш толды. Мұнышы құрметке бұл қаты күн мегадеп етірге болға. Легендар спортшыны Илдар Сафиулинда құтлап қайтты. Президент сайлауына барыға тілек білдіруші кандидатлар Россия түбеклерінде имза жиыны давам ете. Есігізге шырек, өзек сайлау комиссиясына өз-өзін тәғдим етуші 15 кіші партилерден 21 кіші документ топшырды. Республикада имза жию барышын хабаршыбез Гүзәл Әлімова көріп қайтты. Здравствуйте, что у вас здесь? Здравствуйте, здесь можно оставить подпись, поддержку кандидата. Имза жиясыз мы, кем ішін? Волонтерларға негізде шунды сұрау білен мұражағат етелер. Яшыл өзенде Владимир Путин пунктына келушілер бұ кандидатына хоплауын түрліше аңлата. Тұрмышымыз Аллаға шүкір, тағы да алға табада шулайық болсын дейіп, тағы да әйбетірек болсын дейіп. Тілеп қалабыз. Владимир Путин армияны көтерді, харбилерге фатыр бере башладылар. Мен аны шының үшін яқлайым. Я бывший медработник. Мен әлекігі медицина қызметкәрі, Путиннің социаль тормаққа иқтибары зор шуңа келдім. 90-шы еллар білен шағыштыра тұрған түгіл бет, тұрмыш өзгерді, түрлі уақытны көрдік. Қоя тілесін шында барға бұла, іш білен де проблемы жоқ. Әлмәтте де имзаларыны волонтерлар жиашуларының бірсі Михаил Калинин. Интересуется, кто-то задает вопросы. Қызықсыналар, кімдер башта жентіклеп сұраша, қой біреулер сұрауда беріп тұрмай, паспортыңына сұза. Путин үшін имзаларыны бүгінде түш уақытында жия башлағанлар. Менде планларын ете, менде программалар ете, борсында өтіп келі. Өтей ол. Әйткес өзінді тұра біле. Түбен қамыда да өз-өзін тәғдім етуші Владимир Путин үшін имза тұплаушы пункт ашық. Өзім көрсетті қалыпқа. Біз оның бірай кешеміз. Бұл бек көпшіледі. Сей үшін. Татарстанда қазір башқа кандидатларда имза топлы яблықдан Григорий Евлинский үшін Қазан, Әлмәт, Яшыл-Өзен, Ознақай һәм Ақсубай районларында имза жиялар. Штабларына хабар итулерінше күндізгі 4-ке 1104 кіші аны хуплап қол қойған. Партия Добрых Дилдан барушы Екатерина Гордонның Мәскеудегі штабынан хабар итулерінше республикада имза жию үшін мақсус пунктлары жоқ. Мобиль тіркімлер боларак волонтерлар ере. Штабта итулерінше Россия бойынша бүгінге 24 мың имза топлағандар. Партия Ростадан бизнес-омбудсмен Борис Титовның бүгін Қазанда штабы ашылды. Бұл хақта аның штаб жетекшісі өзінің социал шілтердегі бетінде хабар етті. Есігізге түсіреміз, имза жию 30 ғинварға қадар дәвам етеді. Өз-өзін тәғдім етушілерге ол 300 мың көлемінде керек. Владимир Путиннің сайлау алды штабы мәдбуғат серкатибі Андрей Кондрашов айтуынша 12 ғинвар ертесіне 408 349 имза топланған жию дәвам етешек. Гүзәл Әлімова, Александр Лабанов, Фуат Гайсин, Булат Шафигуллин, Яңа ғасыр каналы. Алдағы мәғлімет есе Россияның өзек сайлау комиссиясынан әбүгін комиссия Россия президенті вазифасына кандидат еті Павел Грудининны тіркәділер. Ленин есіміндегі совхоз жетекшісі КПРФ-тан тағдым етілген. Есізге түсіреміз, өзек комиссия бірінші етіп 29 декабрьде ЛДПР башлығы Владимир Жириновскийні тіркеген еді. Мұннан тыш комиссия бірінші кандидатның ұшанышлы зотларында тіркеді. Владимир Путин яқлылар есімлігінде 259 кіші, олар арасында татарстанлылар да бар. Бұл республиканың іштимағи палатасы рейсі орынбасары Сара Тимур Халиков, КамАЗ мастер командасы жетекшісі Владимир Чагин, Олабуға музей тұйылығы директора Гүлзада Руденко. Владимир Жириновскийнің 61 шанышлы кішісі бұлаша, Григорий Евлинскийнің 17 шанышлы зоты тіркелді. Татарстан журналистар бірлігі Россияны кібіләне бірлешірге мүмкені. Бұл қақта бүгін бірлік рейсі Римма Ратникова білдірді. Маңа қадар ол мұстақил үйішма болып үшіліп келді. Бұл қан башқа сұралар қақында бүгін Татарстан мадбуғат шағыралары вәкілдері білен ұзған үшірашуда сүйледілер. Үшірашу 13-ші ғинварда білгілі бүтілешек. Россия мадбуғат күні оңайынан ұза. Үшірашуда 2018 жылға планлар білен де ортақлашалары. Бұл Татарстан журналистар бірлігі ұйышқанға енді 100 жыл тұла. Әмі құрылтайда ұзашық. Ин өткір қалам елерін президент аппараты жетекшісі Әзғат Сафаров білгілі өтті. Задача у нас единая – работать на благо населения, на благо жителей нашей республики.
Законлылық сағында бүгін прокуратура қызметкерлері күні Татарстан прокурорларының хүнәри бейрәмнәре белән Алексей Писошин да құтлады. Біздің илебізнің прокуратурасы әр уақытта да күшлі һәм ғәділ болуы белән айырылып тұра. Граждандарның социаль хукукларын һәм иқтисады иреген дәулетнің законлы ихтияждарын сақлау турдан тура сезнің хызмәтегізгә бәйле, дейді премьер-министр. Қотлаулы һәм намуслы хызмәтләре өчен рәхмәт білдіріп. Шәхси составны Илдус Нафихов та құтлады. Йөзләгән тыйылған сайтның ішін туқтатуға ирешу, мәктәпләргә ата-аналарда мәжбүри рәвештә бәрәңге китерүгә каршы төшү, халыкны Skype аша кабул итү. Кукмара прокуроры Ришат Шакиров тәкъдимнәре һәм эштә гадәти булмаган алымнары куллану белән Россиядә дә танылды. Хөнәри бәйрәмендә Ләйсән Сабирова заманча прокурор белән танышты һәм эштә Instagram һәм эстрада башкаручылары белән орлашу нәрсәсе белән кирәклеге хакында да сорады. Зәңгәр мундирдагылар эшкә иртәдән үк килә. Да-да, Зәхәрәт. Кин бүген башкарасы эшләрне барлаудан башлана. Электрон формада бер кешедән мөрәҗәгать килде. Шушы мөрәҗәгатен сезгә юллыйм. 2017 елда безгә 500-гә якын кеше мөрәҗәгать итте. 2016 ел белән чагыштырсак, 15%-ка күбрәк. Нәрсәне аңлата бу? Димәк, кешеләр, гади халык прокуратура органнарына ашына. Ришат Шакиров Татарстан районнары арасында иң мобиль прокурор исеменә дәгъва итә алыр иде. Да, прокуратура слушает. Халык белән ачык булырга тели һәм шулай итә дә. Тәүлек әйләнәсе атна буе социаль челтәрләрдә элемтә дә. Хәзер Инстаграмда да прокуратураның үз битен булдыра. Үзебезнең сайтны ачты һәм Инстаграмда Мара прокуратурасы аккаунтын ашып җибәрдек. Кешеләр бу сайт аркылы безгә мөрәҗәгать итәләр. Әтерсен кабул итәбез һәм бөтен мөрәҗәгатьләрне карыйбыз. Аңа мөрәҗәгать итә алмаганнар бар, Ришат Шакиров үзе килеп җитә. Кукмара районында 36 сугыш ветераны яши һәм 110 коляска белән генә йөри торган инвалидлар яши. Алар әлбәттә безнең яныбызга килә алмый. Шуның өчен елга ике тапкыр мин шәхсән бөтен авыл җирлекләренә барып киләм. Эшнең нәтиҗәсе бармыны башка эштәге хезмәттәшләре дә билгеләп үтә. Принципиаль кеше үз эшен югары профессиональ уровеньдә башкара торган. Аның белән эшләргә безгә авыр түгел. Эштәге бер төрлелек белән Ришат Шакиров әле Апас районында прокурор булып эшләгәндә үк көрәшә башлый. Тыйылган сайтларны яба, санкциягә эләккән казларны юк иттерә, мәктәпләргә ата-аналардан мәҗбүри рәвештә бәрәңге китертүне туктады. Аның җитәкчелегендә прокуратура бер предприятиенең хезмәт хакы буенча 14 миллион сумлык бурычын кайтартуга ирешә. Айрылып тора менә башка коллективта гына түгел, башка кешеләргә үзенең мөнәсәбәте белән дә ген ничек кешеләрне кабул итә, ничек аларга ярдәм итә һәм бездән дә ген нәкъ шундый ук нәтиҗәле хезмәт таләп итә. Спорт белән шөгыльләнеп ул кеше ала, татар җырларыннан илһам. Якын арада Элвин Грей яки Фирдус Чамаев кисәтү чараларына җәлеп ителсә, шаккатырга кирәкми. Андый уе да бар. Район прокурорын бызда да күрергә була. Кукмараның иң көчле хоккей командасы Кукмара ветераннары составында уйный ул. Ришат Наевич безнең Кукмара районына килгәннән соң иң беренче булып бу районына кергәндер дип әйтәм. Чөнки хоккейны бик ярата. Безне бүтәнебезне дә туплады. Әле таң ГТО буенча алтын билгесе бар. Ришат Шакиров ил законнарын сакларга, халык хукукларын якларга һәрвакыт әзер. Һәм үз гамәлләре белән прокурорның җитди абзый түгел, ә бик заманча шәхес булуын күрсәтә. Кукмара районыннан Ләйсән Сабирова, Әмир Залишев, Яңа Гасыр каналы. Чыгарылышыбызда гадәттәгечә спорт яңалыклары белән Илдар Сафиуллин дәвам итә. Илдар, хәерле кич, рәхмәт сүз сиңа. Хәерле кич, Фәнис. Безнең барлыгы да таныш булган легендар спортчыбыз, горурлыгыбыз Әхмәт абый Сиражиев бу көннәрдә 90 яшьлек юбилейын билгеләп үтә. Әле ялгышмасам, ул шушы күркәм яшендә булуына да карамастан, спорт ярышларында катнашуын дәвам итә. Әйе, яшьләргә чын мәгънәсендә үрнәк булып тора. Спортта бу һәм башка яңалыклар турында кыска рекламадан соң бездән аерылмагыз. Распродажа Нового года. Скидки на квартиры от 500 тысяч рублей и даже больше. Звоните прямо сейчас. Осталось несколько дней. Мы держим цены прошлого года. Забирай Datsun в январе с выгодой до 80 тысяч рублей. Автоцентр марка. 4 пятерки, 3 семерки. Я так давно в России, что уже почти и забыл о том, что я финн. А из финского у меня квартира от компании «Юить».
На предприятии «Челны Кировец» полностью переберут ваш трактор, заменят износившиеся узлы и агрегаты. Предприятие «Челны Кировец» – легендарному трактору вторую жизнь. Весь январь – сезон выгодных цен и сладких подарков в аквапарке «Ривьера». Цены отдыхают, а выгоды на каникулах работают только до конца января. Бери Nissan по ценам прошлого года. Звони в автоцентр «Марка» 4-5-3-1. Мегаполис Тун салонында қышқы көплеп сату. Шешкі тунларға 50%-ка қадар. Пуховикларға 20%-ка қадар ташламалар. Бу файдалы мүмкенліктен қолланып қалығыз. Мегаполис XL сәуде өзегі 3-ші этаж. Мин Рафина Ганиулина, сезне 27 январ көнне кичке 6-да филармония концертлар залында шикерсиз да татлы концертымда күтүп калам. 6+. 18 марта 2018 года. День главного выбора страны. 18 марта. День, который решает судьбу России. День, который определяет наше будущее. 18 марта. Выборы президента Российской Федерации. Каждый гражданин страны, достигший 18-летнего возраста, имеет право голосовать на выборах президента России. 18 марта. День, когда важен каждый голос. Танылған спортшы көп тапқырлар дүния чемпионы Әхмәт Сиразиев 90 яшлік туған күнін белгілеп өте. Әлге истеліклі даты оңайынан ветеран спортшылар оны құрметлеп стартқа жиылды. Әхмәт абай Сиразиев бұл шарада костюм шалбар һәм галстуктан, ләкин спорт киімінде болмаса да дүния чемпионы ярышны шиттен генә күзәтмей, дус ишләре белән үзе дә йөгереп үтте. Бүгенге тантананы ул зур ярышта чемпионлыкка ирешүгә тиңлей. Дулкындануны яшерү мөмкин түгел. Монда билгеле дуслар, алар беләме, алар мине беләләр. Шулай булса, барыр дулкынланна, дулкындыра. Мисен исән, мырылышы, хөрмәткә, бил хаты күнмәгә дип әйтергә була. Бу чараны оештыручы Мәхмүт Шакирлы үзе дә ветеран спортчы Әхмәт Сиразиев белән бергә Европа һәм дөнья күләм ярышларда катнашып, җиңүләр яулаганнары бар. Әхмәт абый чаңгы спортында 17, җиңел атлетикада 12 мәртәбә дөнья чемпионы булган кеше. Тагын да әле 90-94 яшьлек, 95-99 яшьлекләр арасында дөнья һәм Европа рекордлары куелды дип ышанып калабыз. Ул безнең өчен инде маяк булып тора бу көндә. Яңгыр яуганда хиттош яуып торсын, Әхмәт Гефан чыга ул, бары бер күнегүләрен ясый. Менә шул күнегүләренең нәтиҗәсе инде менә 29 тапкыр дөнья һәм Европа чемпионы. Юбилярны хөрмәтләп оештырылган бәйрәм чарасында ветераннар 1000 метрда көй сынашты. Олы яшьтә дә сәламәт яшәү рәвеше алып баручы әлеге картаю белмәс ветераннар яшьләргә үрнәк булып тора. Алар көн саен актив күнегүләр үткәреп, легендар спортчы Әхмәт абый Сиразиев мисалында яңа стартларга әзерләнә. Котлаулы һәм мауыктыргыч Дакар ралли марафонының 6-нчы этабында артта калды. Бүген катнашучылар ял итә. 6-нче этапта Иго автомобильләр арасында 1-нче 3 урында Ивек белән Татра автомобильләре. КамАЗ Мастер командасыннан Дмитрий Сотников 4-нче нәтиҗә күрсәтте. Эдуард Николаев 6-нче, Айрат Мәрдиев 8-нче, Антон Шибалов 11-нче урыннарда. Ә узган 6 этаптан соң гомуми күрсәткечләргә күз салсак, Иго автомобильләре арасында Эдуард Николаев экипажы 1-нче урынны саклап килә. Чемпионнарны яшьтән үк тәрбияләргә кирәк. Казанда хоккей белән Мавыши ишек алды командалар арасында җиңүчеләрне ачыклыйлар. Шәһәр күләмендә узган 1-нче турнирның финалы иртәгә башкаланың 150-нче мәктәп янында оештырыла. Тантаналы чара көндезге 1-дә башланачак. Әлегә менә шундый яңалыклар иде, алдагы ял көннәргә файдалы үтсән, исән сау булыгыз. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирдә һава торышы чыгарылышы. Һава торышының игнашысы, җыелмалы җиһаз җитештерүче Данил Мастер компаниясе. Гыйнвар айында гына ош бүлмәсе белән шкаф купага 20%-лы ташлама бүләк итә. Данил Мастер, Казан Восстание урамы 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк-көнчыгышта бөгелмә буылы ознакайда аяз һәм яуын-төшемсез. Температура 22 градус салкын. Төньяк-көнчыгышта түбән Кама, Актаныш, Алабугада урыны белән кар көтелә. 21 градус. Төньякта Минзеле, Эгерче Менделеевскийда аз болытлы һава, бераз гына кар булу ихтимал. Температура 22 градус салкын. Төньяк-көнбатышта Орша, Кукмара, Балтачта аяз һәм яуын-төшемсез. Температура 19 градус.
Күнек матышта бұлғар бой шүпірелді ояз, ем түшімдер көтілмей. 19 градус олқын. Өзекте ешөшілерінің шулай ояз қайм ем түшімсіз күнер көті. Температура 20 градус олқ. Олда күнерді біразын ашылыда ем түшімдер ықтималы оз. Башқалабызда күндіз қор көтілі. Температура 17 градустан 19 градусқа қадар салқын. Түнек күн батыштан ұртайша тізілікті жел. Атмосфера босымы түргіміш бағынасының 776 мм-інде шкелейді. Қауының шоғыштырмаш атымалығы 83%. Магнит ұлқыны көтілмей. Оларда шулай ұпыслығы ұқсақлана. Иқтибарлы хәмсі ұқылығыз. Әлігімді шулар сізіні қауатырышы білен әлбені шықақ ұтаныштырды. Ялығыз яқшы хәм пайдалы ұтсын, сау болығыз.